Тіл ұлттың рухани негізі. Армысыздар, құрметті оқырмандар. Бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін Қазақстан Республикасының тілдер күні мерекесі. Айта кету керек, тіл мерекесін 5 қыркүйек болып белгіленуінде өзіндік себебі бар. Бұл күн ұлттың сақталуында, жоғалуында себеп болатын нәрсенің қатысы тіл деп ұлттағы сөз қалдырған Қазақ халқының тағдыры тілі үшін күрескен алаш арысы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Енді барша қазақстандықтар қазақ әліпбиінің негізін салған ғалымның туған күнінде тіл мерекесін тойлайтын болады. Қазақтың әдебиет зерттеушісі, ғалымы, түркітанушы, публицист, педагог, аудармашы, қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы 5 қыркүйекте қазіргі Қостанай облысы Жангелдин ауылында, Сартыбек ауылында дүниеге келген. Ғажап тілінде атың озған азат күніңде ана тілін білмегеніңде өз өзіңді мазақ қылуде қазақты бірге қазақтығың қазақ тілінде ғажап дініңде қазақ тілі бабамның тілі Баламның тілі, тілім барда адамын тірі. Қазақ тілі